Номері 7-ші дәріс. Тақырыбы негізгі жад. Жоспары. 1-ші негізгі жад туралы түсінік. 2-ші оперативті сақтау құрылғысы. 3-ші тұрақты сақтау құрылғысы. Негізгі жад туралы түсінік. Негізгі жад бұл процессормен тікелей байланысты және орындалатын бағдарламалар мен операцияларға тікелей қатысатын деректерді сақтауға арналған жад құрылғысы. Ол жеткілікті жылдамдыққа ие, бірақ көлемі шектеулі. Негізгі жад әртүрлі түрлерге бөлінеді. Олардың негізгілері жедел жад және тұрақты сақтау құрылғысы. Оперативті жад. Компьютер жұмыс істеп тұрған кезде орындалатын машиналық код, бағдарламалар, сондай-ақ процессор өңдейтін кіріс, шығыс және аралық деректер сақталатын компьютерлік жад жүйесінің энергияға тәуелді бөлігі. Жадтың адрестелуі міндетті шарт болады. Оперативті жадтың орталық процессормен өзара әрекеттесуінің қарапайым сұлбасы мына суретте көрсетілген. Бұнда барлық құрылғылар жүйелік шина арқылы бір-бірімен байланысады. Процессор мен жад арасындағы мәліметтер алмасуы тікелей жоғарғы жылдамдықты жад арқылы. 0-ші деңгей арифметикалық логикалық құрылғының регистрі немесе кеш болса, онда сол арқылы жүргізіледі. Жадтағы ақпарат компьютер қосылып тұрғанда қол жетімді болады. Қысқа мерзімді энергияның болмай қалуы жадтағы ақпараттың жетіспеуіне тіпті жоғалуына әкеледі. Компьютердің аналық тақшасының энергияны үнемдеу режимі оны ұйықтау режиміне әкеледі. Бұл кезде оперативті жадтың аппараттары арнайы файлға жазылады. Жалпы жағдайда оперативті жадда операциялық жүйенің мәліметтерімен орындалуға жіберілген бағдарламалар болады. Сондықтан компьютер бір мезгілде орындайтын есептер саны оперативті жадының көлеміне байланысты болады. Оперативті сақтау құрылғысы оперативті жады функциясын жүргізетін техникалық құрылғы. Оперативті сақтау құрылғысы жеке сыртқы модуль ретінде жасалуы немесе процессормен бірге бір кристалда орналасуы мүмкін. Мысалы, бір кристалды электронды есептеуіш машинасында немесе бір кристалды микроконтроллерде. Оперативті сақтау құрылғысының физикалық түрлері. Көптеген заманауи компьютерлердің оперативті сақтау құрылғысы еркін қолжетімді құрылғы принципінде ұйымдастырылған. Сақтау құрылғысының үлкен интегралдық сұлбасының жартылай өткізгіштерінен тұратын динамикалық жад модулін білдіреді. Динамикалық түрдегі жады статикалыққа қарағанда арзан, тығыздығы жоғары, сондықтан сол кремниялық құрылғы кеңістігінде жад ұяшықтарының көп бөлігі орналасқан, бірақ та оның жылдамдығы төмен. Статикалық керісінше жылдам жад, бірақ қымбат. Осыған байланысты оперативті жадының көпшілігі динамикалық жад модулінде тұрғызылады, ал статикалық түрдегі жад микропроцессор ішіндегі кеш жад құру үшін қолданылады. Динамикалық түрдегі жад. Үнемді түрдегі жад. Разрядты сақтау үшін бір конденсатор мен бір транзистордан тұратын сұлба қолданылады. Мұндай жад біріншіден қымбаттылық мәселесін, екіншіден ықшамдылықты шешеді. Минустары да бар. Біріншіден конденсатор негізінде жад жай жұмыс істейді. SRAM-да кернеудің триггер кірісіндегі өзгеріс оның күйінің бірден өзгеруіне әкеледі. Ал конденсатор негізіндегі жадтың бір разрядында бірді қою үшін ол конденсаторды зарядтау қажет, ал нөлді қою үшін зарядсыздандыру керек. Бұл триггерді ауыстыруға қарағанда ұзақ операция болады. Екінші минусы – конденсаторлар зарядтың ағуына бейімді. Басқаша айтқанда уақыт өте конденсаторлар зарядсызданады. Әсіресе сыйымдылық аз болған сайын тезірек зарядсызданады. Разрядтар онда статикалық түрде сақталмайды. Уақытқа байланысты динамикалық ағады. Сондықтан жадты динамикалық деп атаған. Осыған байланысты жад ақпаратын
сақтау үшін конденсатор зарядын қалпына келтіру үшін белгілі интервал уақытынан кейін регенерация жасау керек. Жол бойынша адрестеу кезінде белгілі есептеу тактысы мөлшерінде жад контроллері немесе микропроцессор регенерацияны орындайды. Жадты регенерациялау үшін жадпен байланысты операцияларды периодты түрде тоқтатып тұрады. Бұл өнімділікті анағұрлым төмендетеді. Статикалық түрдегі жад. Регенерация жасамайтын әдетте триггерлер массиві түрінде жасалған схемотехникалық оперативті сақтау құрылғысының еркін қол жетімді статикалық жад немесе жай статикалық жад деп аталады. Жадтың бұл түрінің артықшылығы жылдамдық. Триггерлер бірнеше логикалық вентильдердің қосылуы болғандықтан және вентильге кідіріс уақыты өте аз болғандықтан триггер күйін ауыстыру өте тез жүреді. Кемшілігі: біріншіден триггерді құрайтын транзисторлар тобы бір кремний төсенішінде миллиондаған топтық әдіспен жасалса да, динамикалық жад ұяшығына қарағанда қымбаттырақ. Сонымен қатар, статикалық триггерге кіретін транзисторлар тобы динамикалық жад ұяшығына қарағанда кристалды әлдеқайда көп орын алады. Өйткені триггер кем дегенде екі вентильден тұрады. Әр вентильге кем дегенде бір транзистор кіреді. Ал динамикалық жад ұяшығы тек бір транзистордан және бір конденсатордан тұрады. Статикалық типті жад жүйенің өнімділігі үшін маңызды. Өте жоғары шапшаңдықты оперативті сақтау құрылғысын құру үшін қолданылады. Тұрақты сақтау құрылғысы өзгермейтін мәліметтер массивін сақтау үшін қолданылатын энергияға тәуелді жад. Классификациясы. Жасалу түрі бойынша екіге бөлінеді. Мәліметтер массиві таңдау құрылғысымен бірлескен, мәліметтер массиві өздігінен болады. Тұрақты сақтау құрылғысы микросылбасының әртүрлілігі бойынша, кристалды дайындау технологиясы бойынша ROM, фабрикалық тәсілмен дайындалған, жазылған мәліметті өзгерту мүмкіндігі жоқ. PROM бағдарлама алатын тұрақты сақтау құрылғысы, пайдаланушы бір ретке алатын тұрақты сақтау құрылғысы. EPROM қайта бағдарламаланатын тұрақты сақтау құрылғысы. EEPROM электрлі өшірілетін қайта бағдарламаланатын тұрақты сақтау құрылғысы. Қол жетімділік түрі бойынша екіге бөлінеді: параллелді қол жетімділік және тізбекті қол жетімділік. Микросылбаны бағдарламалау тәсілі бойынша бағдарламаланбайтын тұрақты сақтау құрылғысы. Арнайы құрылғы көмегімен тұрақты сақтау құрылғысы программаторы арқылы бағдарламаланатын тұрақты сақтау құрылғысы. Бір рет, сондай-ақ бірнеше рет тігілетін программаторды пайдалану, атап айтқанда стандартты емес және салыстырмалы түрде жоғары кернеулерді арнайы шығысқа беру үшін қажет. Ішкі схемалық қайта бағдарламаланатын тұрақты сақтау құрылғысы. Бағдарламалық әдіспен, яғни программаторсыз және баспалық тақшадан дәнекерленбестен қайта тігілуі мүмкін. Ішінде барлық қажетті жоғары кернеулі генераторы бар микросхемалар. Қорыта келе, бұл дәрісте желілік жадының түрлері, оперативті сақтау құрылғысының физикалық түрлері туралы айтылды. Тұрақты сақтау құрылғысының қызметі және олардың жіктелуі туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірген, осымен дәрісіміз аяқталды.